Все, Міне қаз. запись пошла. Иә, мынаның қазысын тіліп жатырмыз міне. Қазысының өзі міне кірпіш, кірпіш беріп жатыр. Қараңыздар міне. Мынау далада міне былай беріп жатыр. Рахмет, рахмет. Қандай мал деңізші міне, Алла бұйыртқан. Молодец. Алла қайыр қылсын. Мынау ретке, мынау семірткен малдар былай болмайды. Қызық қуаныш. Иә, қызық қуанышқа мына тойға. Мына бейбіттің бірінші қуанышына сойылып жатқан мал міне. Балаларың бақытты болсын. Қандай міне жақсы. Айтсын, айтсын. Иә, Рахмет. құда мың жылдық дейді сол. Мың жылдық құда болуға жазсын Алла. Қайырлы дастархан. Міне қара. О, міне алып бастадық. Бісміллә деп. Міне қараңыздар. О, кетті. А? Жоқ, мынандай бірінші рет сойып жатқан шығармыз. Да, ну, ой, ой. Жоқ, биылғы жылда. А, биыл. Рас, міне қара. Ал, О, ал көріңіздер міне. Мына интернетке жіберші өзі. Мына. Жіберем, жіберем. Сайтқа или ютубқа жібереміз қазір. Нем дұрыс па өзі? Дұрыс, дұрыс. Әдемісің, әдемісің, Мынау Нұрлан. Әлем көрсін. Қазақтар қалай мал семіртіп соятынын көрсін. Ал, Жастар бақытты болсын. иә, жастар. Кетші, кеттім. Қазы көрмейміз ғой. Да? Тұра тұр, тұра тұр өзі. Да? Адамды еліктірме. Қазы көрмейміз. Не, тастай саламын. Братан жүр мінекей.